Ақмола облысының Аршалы ауданында елімізде теңдесі жоқ жел электр станциясы салынып жатыр. Нысан Астананың іргесінде ғана елордадан солтүстік шығыс бағытта 40 шақырым қашықтықта орналасқан. Станцияның өзі 200 гектарға жуық аумақты алады. Мұнда әр қайсының биіктігі 100 метрден асатын 30 шақты жел генераторы қойылмақ. Олардың алғашқылары осы айдың соңына қарай тұрғызыла бастайды. Аталған ірі жобаның құны 82 миллиард теңге. Былтыр тамыз айында басталған құрылыс жұмыстарының алғашқы кезеңі келесі жылдың 2-ші 90-ында аяқталмақ. Ал 2020 жылдың мамыр айына қарай нысан толық іске қосылып 100 мегаватт электр қуатын өндіреді. Айта кетейік, осыдан 3 жыл бұрын Ерейментау ауданында дәл осындай жел электр станциясы тұрғызылған болатын. Алайда оның қуаты елорда іргесіндегі станциядан 2 есеге төмен. Мамандардың айтуынша, қолайлы жерді таңдап алу үшін мұнда көптеген зерттеу жұмыстары жүргізілген. Жел электр қуатын зерттеу барысында біз осы жерде, осы жер телімінде метеорологиялық мачта орнаттық. Бір жылдан астам зерттеулер жүргіздік, және де математикалық есептеур бойынша жаңа метеорологиялық көрсеткіштерді талдай отырып, осы жер бізге ыңғайлы, және осы жобаны осында іске асыруға болатынына көз жеткіздік. Жылына 300 миллион киловатт сағат электр қуатын береміз деп жоспарлап жатырмыз.